Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай облыстық ассамблеяның этномәдени бірлестігі өкілдерінің қатысуымен жиын өтті. Іс-шара барысында тәуелсіз елдің қалыптасуы мен дамуына елеулі үлес қосқан өңір тұрғындарының жетістіктері туралы айтылды. Тәуелсіз елдің тұғыры биік, алайда бүгінгідей беймарал өмірге жетпес бұрын халық небір қиыншылықты бастан өткерді. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған жиынға қатысушылардың пікірінше қазіргі таңда елімізде қой үстінде бозторғай жұмыртқалаған заман орнаған. Айта кетейік, этномәдени бірлестіктер 10 жылдықтар бойы заманауи қоғамды нығайтуға өз үлестерін қосып келеді. Бізде онлайн форматта 8-ші халықаралық қазақ мәдениеті фестивалі өтті. Оған Петропавл, Алматы, Ресей Федерациясының әншілері мен Германиядан келген қонақтар қатысты. Фестиваль қазақ мәдениетінің салт-дәстүрлерін насихаттауға арналған. Әр ұлт, әр халық үшін тәуелсіздіктен артық қасиетті де қымбат ештеңе жоқ. Еліміз 30 жылдың ішінде алып құқықтық дербес демократиялық мемлекет ретінде әлемге танылды. Әр адам еліміздің өсіп өркендеуіне атсалысу керек деп санаймын. Соның арқасында ғана еліміз дамып, одан да биік белестерді бағындыра алады. Бүгінде жастар үшін бар жағдай жасалған, тек еңбектену қажет. Және өз тілімізді, салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді ұмытпауымыз керек. Халықтың бірлігінің арқасында еліміз қуатты, тәуелсіз және болашағы зор мемлекет болды. Нұрбол Балғабеков, Наталья Айтова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.